Бұл бәрі ойлаған сол Заманбек пен Мақпалдың қызы деп. Мерей Заманбек қызына қатысты. Мақпал оны бекер жасады. Дәл қазір сол ойыңыз жүзеге асты ма? Қаз өз көнен кейін іздейді ғой енді туысқандарын. Мардымды жауап алған жоқсыздар, е, көңіліңіз толған жоқ. Әкім болған менің мамам. Алматы әкім болғаны сол мамамның арқасы деймін. Дәл қазір Алматы әкімінің жұмысына көңіліңіз тола ма? Жоқ, толмайды. Досаевқа толмайды. Ол халықпен дұрыс сөйлемейді бір. Әкеңіздің өліміне қатысты сізді не толғандырады? Мен ойлағам депутат болғанда осында ашам, осында бастайын деп. Депутат болғыңыз келді ме, әлде біреулердің ұсынысы болды ма? Өзім депутат болам деп бір ойлағам. Бүкіл халық шок болды. Проблемаларын білем. Құрметті оқырмандар, бүгін бізде StanGazette YouTube арнасында кезекті сұхбат. Қонағымыз Заманбек Нұрқаділовтің ұлы Қайрат Нұрқаділов. Әне, ағамыз да өзі келе жатыр. Ассалаумағалейкум, аға, қош келдіңіз. Қалыңыз қалай? Жақсылар. Қайрат аға, алғашқы сауал, соңғы жаңалықты бірден бастайық. Депутаттыққа кандидат ретінде ұсынылыпсыз Алматы облысы бойынша, иә? Жалпы идея қашан туындады? Депутат болғыңыз келді ме, әлде біреулердің ұсынысы болды ма? Өзім депутат болам деп бір ойлағам. Осы бір адна мандатын ашылғаннан кейін, заңға өзгерткеннен кейін мен ойладым осы Алматы облысынан шығарым деп. Не дегенде Алматы облысы ол әкем жақ. Бұл жерде ел, халық әкемді де біледі, мен де біледі. Ойлағам сол немді беріп үміткер болып мені сайласа депутат болам деп 25-ші ақпан айы мен бірінші болып өз арызымды жаздым. Одан кейін бір 7 күннен кейін естідім, бұл жерге Рысбек Сарсенбаевта да өзінің арызын жазыпты. Комиссиядан өттік. Комиссиядан өткеннен кейін мандатымызды, анау куәлігімізді алғаннан кейін біз Рысбек аға екеуміз кездестік. Кездесіп сөйлестік. Қалай болады деп еді, ол айтты: "Қайрат, біз бастайық. Немізді анау сайлау агитационный программаларымызды. Үгіт-насихат. Иә, соны бастайық, одан кейін халық өзі көрсін. Кімге дауыс берем десе, сөйтіп біз келістік. Мен оның несін бағдарламасын көріп, оқып шықтым. Мен де бағдарламам ұқсас бар екен, сәйкес келеді. Ойладым, ол енді біз бір ұрпақтың баласы болғаннан кейін. Ол бір. Екінші әкем Алтынбек тірі болғанда, осындай кезде олар келісіп, мен ойлайым Алтынбек әкеме жол берер еді, іні болғаннан кейін. Шешеммен, менің мәкпем Ләззат Қайсарұлы, жарас бауырыммен бәріміз ақылдасып, шешімге келдік. Осы жолды Рысбек ағамызға берейік, и соны несінде, агитационның несінде жүрейік деп, үлкен кісілер жиналған кезде біз сол жақта шешімімізді айтып, сол қолымды қысып, Рысбек ағаға жол бердім мен. Енді сізбен соңғы сұхбаттардың бірінде айтқан едіңіз, жаңағы әкеңіздің өліміне қатысты істі бас прокуратурадан мардымды жауап алған жоқсыздар, иә, көңіліңіз толған жоқ. Толған жоқ. Президентке хат жазам деген едіңіз президент сайлауынан кейін. Дәл қазір сол ойыңыз жүзеге асты ма? Мен президент атына хат жазғам. Ол әкімшілігіне барды, оны қайтадан прокуратураға жіберді. Прокуратурадан жауап келді. Біз алдында беріп едік, сол іс қаралмайды, сол іс қалады деп. Мен ойлағам депутат болғанда осында ашам, осында бастайым деп. Бірақ Рысбектің де несі бағдарламасында ол бар. Аға, келесі сұрақ, өткен жылы әлеуметтік желіде тарады бір ақпарат, Мерей Заманбек қызына қатысты. Бүкіл халық шок болды. Сіз қалай қабылдадыңыз бұл жаңалықты? Мен жақсы қабылдадым. Не дегенде оны мен білетінмін, әкемнің қызы болма емес екен. Оның басынан білгеннен кейін біз оны ешкімге ештеңке айтқан жоқпыз. Бұл не болып қалғанын мен өзім түсінбеймін. Ол Мақпал мен Мерей екеуі бір. Болады ғой енді арасында мамасы мен қызы. Мерей деген уже өсіп кетті. Бір незін көрсеткен шығар. Бірақ ойлаймын Мақпал оны бекер жасады. Мерей өзі біле ме, білмей ме? Біз оны білеміз, оны мен білемін, менің шешем біледі, менің қарындасым. Бұл жақын көп болса біз отбасымызда бір 5 адам білген шығар. Так что мен Мерейді айттым, ол әкемнің қызы болғаннан кейін мен ол қарындасыз деп санаймын.
Бірақ біз бір-бірімізбен телефон хабарласымыз жасамаймыз. Қаз өзі қыз өссін. Мектебін бітірді. Қаз өскеннен кейін іздейді ғой енді туысқандарын, сөйтіп ойлаймын енді. Енді бізді туысқан деп, жақын туысқан деп сөйтіп санаса. Біздің есігіміз, телефонымыз ашық. Қатынасам десе, біз отырып, шай ішіп, туысқан ретінде, қарындас ретінде қабылдаймыз. Я сіз осы ақпаратқа қатысты бір сұхбатыңыз айтып, сіз Мақпалдікі дұрыс емес деп, жарияламау керек еді деп. Иә, дұрыс емес. Мен де қазір айтып отырмын, дұрыс емес, оны айтпау керек, оны не дегенде халық білмеген. Ол бәрі ойлаған сол Заманбек пен Мақпалдың қызы деп. Қазір бәрі біледі, бірақ кейбірлер түсінеді ғой. Орыстар айтады ғой, не тот, кто родил, а тот, кто воспитал деп. Сол мерей аман болсын. Заманбек Нұрқаділовтің бірінші жұбайы, яғни сіздің анаңыздың дәл қазіргі жағдайы қалай? Жақсы, немерелеріне қарап үйде отырады, қажылыққа барып келген, бес рет намаз оқиды, жолымызды ашады бізге, несін оқиды? Тілектес, иә. Мамам жақсы, мамам өзі, айтайын өзі бақанасының қызы, сұйықты туып өскен, бауырлары бәрі кетіп қалды, олар үлкен болатын. Сол кезде, студент кезінде екеу танысып, әкім қылған менің мамам. Онда еңбегі бар. 50% әкім, Алматы әкім болғаны сол мамамның арқасы дейім. Алматы қаласының тұрғынысыз ғой? Иә. Yeah. Осы алып шаһардағы проблемаларды айтсаңыз, сізді не толғандырады? Алматыда проблема көп. Ал дәл қазіргі Алматы әкімінің жұмысына көңіліңіз тола ма? Жоқ, толмайды. Мен Досаевқа толмайды. Ол халықпен дұрыс сөйлемейді. Бір, екіншісі ол уже бір жылда істеді, бір программасын айтты, бір мен істеген нәрсесін көргім жоқ мен. Алматыға әкімді именно қолында күрек ұстаған, еңбек істеген, халықпен жұмыс істеген адамды қою керек. Ол экономист емес, ол немесе құрылысшы болу керек, немесе энергетик болу керек. Кәдімгідей осы жерден шыққан, ауылдан шыққан осы. Или немесе қалада бір 20-15 жыл тұрған баланы қою керек. Бала дегенде ол жас балалар емес, бір 50-ден асқан, бірақ ол 65-ке толмаған бір адамды қою керек. Немесе сайлау керек әкімді. Досаевпен тікелей таныссыз ғой негізі? Біз жас кезімізде 23-те ме, 25-те ме, сонда мен сол Ербол Досаевпен танысқан. Бір общий бір жұмыстарымыз болғаннан кейін ол кезде бизнес Алматыда болды. Алматы астанамыз болды. Содан мен білем. Бір екі рет жазылып, сол немді пікірімді айтайын деп едім, қабылдаған жоқ. Жарайды енді. Бір әкім уақыт көрсетеді, басқа әкім келсе кіріп, осымен Алматыда тұрып жатқаныма 56 жыл болды. Мен Алматыны жақсы білем. Алматының өзінде әкімшілігінде 20 жылда істедім. Проблемаларын білем. Ойлағам, осы менің опытым көмектеседі деп. Алғысы келмейді, жарайды енді. Ол үлкен билік емес. Мен прямо ана правительствоға сұранып тұрғам жоқ. Депутат болайын деп едім, Рысбек ағамызға жол бердік. Бірақ Рысбек ағамыз болмаса, мен жолды ешкімге бермер едім. Жаңа бизнес деп айтып қалдыңыз ғой, жалпы Заманбек Нұрқаділовтың ұлы Қайрат Нұрқаділов қазір қандай кәсіппен айналысып жүр? Ешқандай партияда жоқсыз, жұмыс істемейсіз бе ресми әлде? Жоқ, ресми болғанда акиматтың ішінде бір фирма бар, анау ТО, ПКС, предприятие капитального строительства, советник болып жұмыс істеп жатырмын. Сол балаларға ақылын айтып, тыңдайын ба, кейбір кезде тыңдамайын ба, өздері біледі, енді бастықтар ғой енді. Зарплатын алып жұмысқа барып жүрмін, соған рахмет. Соңғы сұрақ аға, онда Қайрат Нұрқаділовтің алдағы жоспары енді? Депутаттықтан әзірге бас тарттыңыз, ендігі жоспарыңыз қандай? Енді жоспарым, мен ойлап отырғаным былай. Қалада бір әкім ауысса, ол ауысады ғой бүгін емес ертең. Ауысса, мен ойлайым қайтадан жаңа әкімге жазылып, өз немді айтып, Алматыға өзім, Алматыға жұмыс істеуім керек. Болмаса Алматы облысына, қазір Қонаев қаламыз бар, ол жерде де құрылыс салады. Адал жұмыс істеймін мен. Өзімде де адал болып жұмыс істегем. Так үш мен сол ойлап отырмын, сол Алматы облыс, немесе Алматыға сол құрылыс жағынан жұмыс істесем деп ойлаймын. Жоспарым осы. Аға, сұхбат бергеніңізге, уақыт бөлгеніңізге рахмет. Осымен рахмет. Сұхбатымыз тәмам.